Қазіргі таңда қала басшылығы негізгі 4 тұрғын үй кешені құрылысын бітіруді жоспарлауда. Олар Жайлы, Тристар, Бестұлға және Оскар кешендері. Бүгін соңғысының құрылысы басталатыны туралы Ақжолтай хабарда жетті. Үлескерлер Оскар тұрғын үй кешенін 8 жылдан бері тегі ойша елестетіп келеді. Уәде көп алайда нәтиже жоқ деп налыған тұрғындар үшін бүгін Ақжолтай хабар жетті. Себебі ұзақтан күткен тұрғын үй бір жыл көлемінде бой көтереді. Ғимараттың жалпы көлемі 21759 шаршы метрді құрамақ. Именно накануне большого праздника. Мінекей, тәуелсіздік мерекесі қарсаңында тұрғын үй кешенінің құрылысы басталғалы отыр. Біз 2008 жылдан бері 128 тұрғын үй кешенін пайдалануға бердік. 15 мыңнан астам үлескерлер үй алды. Енді 581 адам қалып отыр. Алдағы уақытта 4 кешенінің құрылысы тәмамдалмақ. Соның бірі осы Оскар кешені. Бұл кешен 2006 жылы қолға алынған, бірақ құрылыс жұмыстары 2007 жылы кілт тоқтайды. Үлескерлер өтініштерін қанағаттандыру мақсатында құзырлы органдардың бәріне бас сұғады. Тіпті іске қаржы полициясы да араласады. Ақыры мәселе оң шешімін тауып, 2013 жылы 42 жоспар қайта құрылып, қаржыландыру мәселесі шешімін тапқан. Осылайша 66 үлескердің сағымға айналған арманының орындалуы да алыста емес. Мои чувства оправдались. Мені сенімім алдаған жоқ, қанша уақыттан бері күтіп келген едік. Енді осы жолы үмітіміз ақталады деп сенемін. Біз әлі үйдің сыртқы жоспарын көрген жоқпыз. Бірақ сапалы әрі әдемі үйдің тұрғындары атанатынымызға сенімім мол. Құрылыс жұмыстарын жүргізуді Азия Нефтехим жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолға алып отыр. Бұл жолы үлескерлерге берілген уәде нақты орындалады дейді басшылық. Все должны понимать, что для постройки качественного... Бәрі дұрыс түсінуі тиіс. Сапалы тұрғын үй салып шығу үшін асығуға әсте болмайды. Оны үнемі тексеріп зерттеп отыруға жет. Біз құрылысты келісілген мерзімде аяқтауға тырысамыз. Және үлескерлерге кешен салынып біткенше төзімділік таныта тұруын ескертеміз. Үлескерлердің жаңа тұрғын үй кешені Жангелді мен Янушкевич көшелерінің қиылысынан бой көтермек. Шамамен 2016 жылдың қаңтар-ақпан айларында пайдалануға беріледі деп күтілуде. Абай Аймағамбетов, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.